Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Сұраған Дәулет. Бүгін видеода не түсіретін боламыз? Мына дене бұлшықетіне арналған, дене бұлшықетке арналған жаттығу. Ол иықтың сіңірінде орналасады, мойын мына жерде, мойыннан төмен орналасады. Иық пен мойын бұлшықеттерінің арасындағы желке бұлшықеттер, сол соған арналған жаттығуларды көрсетеміз. Ең тиімдісі ол, қазір сіздерге көрсетейін. Ол үшін бізге көріңіздерші, қалай қимылдап жатқан. Жақыннан көрсетші қазір. Крыло тірелген, жай емес, бос болмайды бұл кезде. Сол кезде бүкіл күш, міне, мына бұлшықет кетеді мойын жақта. Бұны Рамазан көрсеткен болатын жазда, ей, жаз емес, алдында, неде дайындалып жүрген кезде. Осылай көріп тұрсыздар ма, қалай қозғалып жатқанын? Оны көрсетші, жарық жаққа барайықшы. Кел. Жарық, әне, жарық тұр ғой, алдынан түсірсейші. Осылай, сосын артқа, осылай. Сол кезде кәдімгідей сезінесіздер бұл ауыратын бұлшықеттерді. Сосын сізде тек осы жаттығуды білемін енді, білмеймін, басқа қандай жаттығулар бар екенін. Әйтеуір осы сол кезде сіздердің мына желке бұлшықеттері шығады. Қараңыздар, көрініп тұр ма? Ей, тіресіп қалды мына жер. Осы бұлшықеттер шығады, иә. Осылай көтересіздер, түсіресіздер. Бұл қазір де сезіліп тұр, қалай қозғалып жатыр. Осы жалғыз ғана жаттығу болған болатын. Оны Рамазан деп көрсетіп кеткен өзінің каналында. Мен де сіздерге айтып кетейін, егер көрмегендеріңіз болса. Сосын егер видео ұнаса, мына каналға тіркел, лайк бас, комментарий және қоңыраушаны басуды ұмытпа. Сенімен бірге болған мен және де бауырым камерада тұрған. Сол өзіңе рекламасын керек сол. Сондықтан да, достар, егер сіздерге қандай видео керек, соны астына жазып кетіңіздер, мен оқимын. Егер түсір, егер күшті идея болса, мен түсіруге тырысамын. Сондықтан да сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше, пока. Blind, yeah.